Армандар адастырмайды және аласармайды. Арман желкенін желбіретіп, Алматыға бет түзеген еліміздің кешегі студенттері. Олар біздің болашағымыздың діңгегі. Қоғамымыздың айнасы. Отанымыздың қызметкерлері. 148 мектеп гимназиямыздың жас мамандары. Ғұмырларына ізденіс пен ізгілікті қос қанаты еткен. Балдырғандарға білім мен тәрбиені қатар сепкен. Жас мамандар үшін. Бүгінгі күннің тақырыбы. Үш сөз, үш ұғым. Олар: Алматы. Жас маман, 48 мектеп гимназия. Әсемде алып қала Алматыда. Оның ішінде Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде. Соның ішінде Қазақ спорт және туризм академиясында. Соның ішінде Түркістан қазақ педагогикалық университетінде. Студент атану бір абырой болса, Оны бітіріп, қолына диплом алу екінші. Ал маман екеніңді дәлелдеп, жұмысқа орналасу үшінші абырой. Бізде үш абырой да бар. Әйтсе де білімнен қазар кендерімізбен. Бітер еңбегіміз әр жылдардың өзінде. Жас мамандар биылғы апталығын тамырын тереңге жіберген Алматы шаһарының 1000 жылдығына арнайды.